кейінгі төрт жылда айналамдағы адамдар маған екі сұрақты жиі қояды біріншісі қашан үйленесің екіншісі осы сен неге полиция қамап қоймайды кейде әңгімені көп созбай екі сұраққа да бұйыртқан күні деп жауап бергім келеді бірінші сұрақты көбінесе туыстарым мен достарым қояды ал екінші сұрақты мені саясаттан ретінде танитын бостандықта жүргенімді көре алмайтын кісілер қояды Қалжыңдайым әрине менің ойымша осы екі сұраққа өлшем не көрсеткіш ретінде қарауға болады біздің қоғамда адамның отпасылы болуына болмауына қарап оны бақытты не бақытсыз деп бағалайтындар бар ал қазақстан секілді авторитаризм орнаған мемлекетте билікке қатысты ойын ашық айтатын адамның бостандықта жүруі кейбіреулер үшін таңғалатын нәрсе менің негізгі мамандығым саясаттанушы болғанымен табыс көзім стратегиялық коммуникация бойынша консультация беру мен коммерциялық компанияларға және үкіметтік емес ұйымдарға қызмет көрсетемін ол ұйымдардың барлығы дерлік пиардағы жетістікті елге танымал сайтқа шыққан мақалалар санымен әлеуметтік желіде жазылушылар санымен мобильді қосымшаны жүктеп алған адамдардың санымен одан қалса лайк пен сторидағы қаралым санымен есептейді шын мәнісінде бұл көрсеткіштердің олардың жұмысына маңызы шамалы өйткені бұл көрсеткіштер бар болғаны көзге әдемі көрінетін құлаққа майдай жағатын бірақ бизнестің табысын арттыруға ұйымның миссиясын жүзеге асыруға айтарлықтай әсер етпейтін статистика коммуникация мен маркетингте бұндай көрсеткіштерді ағылшынша Vanity Metrics, қазақшаға аударған кезде көз алдау немесе өз өзін алдау метрикалары деп атауға болады өз басым бұл терминмен 2015 жылы ақшта магистратурада стратегиялық коммуникацияны оқып жүрген кезде таныс болдым 2017 жылдан бері қазақстанда өз жұмыс барысында жиі кездесемін кейде мен бұл көрсеткіштерді эгоны қанағаттандыру метрикалары деп атаймын былтыр мен консультация беретін компаниялардың бірінің бас директоры қазақстандағы ютуб арнаға сұхбат бергісі келді сол интервью арқылы билікке бизнестегі проблеманы жеткізгім келеді деді мен дереу ол арнаның статистикасын контентін аудиториясын қарап шықтым одан кейін ол кісіге барып бұл арнадан сіздің бизнесіңізге келіп кетер пайда жоқ екенін айттым ол кісі маған бұл ютуб каналды менің достарым көреді деп жауап берді айтқаны рас екен интервью шыққаннан кейін комментарий бөлімінде он шақты пікір болды ол пікірдің барлығын сол кісінің достары қалдырған екен бірнеше күн өтті орынбасары арқылы компанияның қызметкерлері интервьюді қарасын төменінде позитив комментарий қалдырсын деп тапсырма беріпті ол кісі менің санамдағы мемлекеттік органдар ғана адам боттарды жалдап интернетте өз өзін мақтайды деген стереотипті бұзды осылайша мен vanity Metrics эгоны қанағаттандыру қызметін атқаратынына көзім жетті жалпы қазақстан қоғам үшін көз алдау метрикалары салыстырмалы түрде жаңа ұғым алайда өмірімізде бұрыннан бар дүние бұл термин шамамен 2010 мың оныншы жылдары ақшта it стартап компаниялар көптеп пайда болған кезде шыққан сол компаниялар инвесторға өзін тартымды етіп көрсету үшін ауыз толтырып айтатын көрсеткіштерге жиі жігінен жүгінген оны байқаған америкалық кәсіпкер лин стартап ұқыпты стартап деген қозғалыстың негізін қалаушы эрик рис эрик рис өзінің lin стартап деген кітабында сс табыс театры деген тіркесті қолданады жалпақ тілмей айтқанда бұл компаниялар инвесторларға өзін сату үшін ауыз толтырып айтатын көз алдайтын көрсеткіштерге жиі жүгінеді яғни сол арқылы клиенттермен инвесторларға табыс табысты компания қойылымын қояды түбінде табысты қойылыммен қатты өстен кеткен компаниялар банкротқа ұшырайды жүздеген адам жұмыссыз қалады инвесторлар шығынға батады мен егер қазақстан қазіргі саяси жолмен жүре беретін болса бір күні сол банкрот болған компаниялардың күйін кеше ма деп қорқам. қазіргі саяси режим ел басқарған кезде көз алдайтын метрикаларға арқа сүйей беретін болса бейуақытта қазақстан өлера кезеңде ұзақта ұзаққа қалама деп қорқам. өйткені қазір қазақстанда 19 миллион адам табыс театрын өмір жатыр биліктің айтуынша саяси жүйе реформаланып екінші республика құрылып жатыр Қалықтың 70 пайызы қазақстан дұрыс жолда деген кесенеді. биліктің осындай көз алдау метрикаларынан манипуляциясынан өз басым екі қауіпті көремін бірінші көз алдау метрикалары авторитар режимге білігін ұзартуға көмектескенімен ел үшін қате әрі тиімсіз шешімдер қабылдауға итермелейді жиырма бірінші ғасырда автократтар жиырмасыншы ғасырдағы диктаторлар секілді күшке жиі сүйенбейді бірақ манипуляцияны өте жиі қолданады билікте мейлінше ұзақ қалғысы келетін авторитар режим ел азаматтарына олардан басқа елді басқаратын елде лайық адам жоқ деп көрсеткісі келеді бұл ойды белгілі ғалымдар сергей гуриев пен майкл трейсман «Спин диктаторs деген өз еңбегінде кеңірек тоқталады кезінде экс президент назарбаев ішкі жалпы өнімнің қазіргі деңгейін тоқсаныншы жылдардағы деңгеймен салыстырғанды ұнататын мәселен соңғы интервьюында биыл қазақстанның жалпы ішкі өнімін 1993 тоғыз жүз салыстырып оның тәуелсіздік жылдарында отыз екі есе өскенін айтады бірақ әдеттегідей осы аралықта мұнай газдың металдың бағасы тұрақты өскен, халқымыздың саны аз екенін ұмыт қалдырады рас жалпы ішкі өнім сан жағына өскенімен елімізде әлі күнге дейін үш ауысында оқитын апатты жағдайдағы мектептер баршылық таза ауызсу жетпеген елді мекендер қаншама кейбір экономистердің зерттеуі бойынша қазақстанда 19 миллион халықтың 15 миллионы кедейлер қатарында КПМЖ зерттеуі бойынша халқымыздың байлығының елу бес пайызы бар болған 162 алпыс адамның қолында қаңтар қырғыннан кейін билік жаңа қазақстанды құрамыз деп мәлімдеді алайда ескі билік секілді көз алдау метрикаларынан бас жоқ қайта керісінше олардың осы амалдары популизммен ұласып кетті мәселен 2019 -шылы Кредит жылы кредиттік амнистия жариялай отырып тоқаев жарты миллион адамның проблемасын шешеміз деді ол жарты миллион адамның кредиті кешірілгенімен ол адамдар автоматты түрде кедейлік қатарынан шығып кеткен жоқ яғни бұл кезекті көз алдау метрикасы сондай ақ қарызы кешірілген адамдар кейбір бойынша банктен қайтадан кредит алуға бейім келеді одан қалса биыл жолдауында президент алдағы уақытта ұлттық қордың инвест табысының елу пайызы он сегіз дейінгі балалардың есеп шотына түсіп тұрады деді егер қазіргі инфляцияның деңгейін ескерсек 18 жылдан кейін ол ақша сол он сегіз жасар баланың ұлттық университеттегі бір жылдық оқу ақшасын төлеуге жетпейді оған қоса билік биыл тағыда да кредиттік амнистия жасау мүмкін екен ыңғай танытты осыдан не көреміз осыдан көретіміз, президенттің кедейлікпен күрес бойынша стратегиясы жоқ есесіне жаңа көз алдайтын метрикалары бар биліктің осындай саясатының зардабын ел экономикасы онсыз да қазір бюджеттің жыртығын жамауға жұмсалып жатқан ұлттық қор ұзақ жылдар тартатын секілді өкінішке қарай биліктің көз алдау метрикалары қазақстанда әлі күнге дейін тиімді жұмыс істейді саясаттанушы болғаннан кейін кезінде көп адамдар назарбаев болмаса қазақстанда президент болатын кім бар деп менен жиі сұрайтын кейінгі жылдары тоқаевтан басқа лайық кім бар деп сұрайтындар баршылық дегенмен көз алдау метрикалары қысқа уақытта билікті ұзартуға мүмкіндік бергенмен, ұзақ мерзімде билікте қалуға кепіл бола алмайды мысал іздеп алысқа шақпай ақ қояйық 2015 жылы президент сайлауында экс президент ресми мәлімет бойынша 97 жетіде жетпіс бес пайыз дауыс жинаған яғни халықтың жүз пайыз қолдауына жақын қолдауы болған арада бар болғанын жеті жыл өтті қаңтар қырғыны кезінде өзінің туған алматы облысында оның ескерткішін бейбіт шерушілер құлатты артынша конституциядан есім алынып тасталды астананың аты қайтадан астана болып өзгерді көз метрикаларынан төнетін тағы бір екінші қауіп бар көз алдау көрсеткіштері арқылы ел басқару азаматтардың мемлекеттік институттарға деген сенімін өлтіреді саясатқа деген қызығушылығын азайтады осылайша қазақстан өз азаматтарының потенциалын толық пайдалана алмайды елімізде бай мен кедейдің арасының жер мен көктей болуының нақты себебі бар ол саясатқа араласудағы теңсіздік қазір парламентте отырған үш партияның мүшелерінің жалпы саны шамамен бірде екі миллион елімізде дауыс беру құқығы бар электораттың саны 12 миллион демек парламентте заң қабылдаған кезде электораттың 90 пайызының мүддесі ескерілмейді яғни конституцияның 30-шы бабындағы мемлекетті басқаруға тікелей немесе өкілдер арқылы жанама қатысу құқығын 11 миллион адам пайдалана алмайды еске сала кетсем қаңтар қырғыны кезінде бейбіт шал кет деп ұрандатты осы оран арқылы олар тек қана экс президенттің биліктен кеткенін қалаған жоқ олар мына саяси жүйе біздің де үнімізді естісін деген жан айқайды жеткізгісі келді ол жанайқайды қазіргі билік естігенде сыңай танытты президент әкімшілігінің мәліметінше үш жылда отыз жылда болмаған саяси реформалардың төрт пакеті он үш заң қабылданды конституцияның отыз үш бабы немесе үштен бірі өзгерді алайда бұл көз алдау метрикалары саяси реформаның имитациясын жасауға тиімді болғанымен азаматтарға саясатқа еркін араласуға мүмкіндік бермейді себебі конституция бір жылда екі рет өзгергенімен парламент бұрынғыша және сот билігі бұрынғыша президент институтына тәуелді болып қала береді осы уақытқа дейін бірде бір тәуелсіз медиа бірде бір тәуелсіз саяси партия қазақстанда тіркелген жоқ азаматтар бейбіт митингге шығу үшін әлі күнге дейін әкімшіліктен рұқсат алу керек осы райда, көз алдайтын метрикалардан құтылудың жолы бар ма деген заңды сұрақ туады коммуникация мамандары ұтымды көрсеткіштерге жүгіну керек дейді яғни компанияңыздың табысын арттыратын ұйымыңыздың миссиясын жүзеге асыруға көмектесетін өлшемдерді түрлі эксперимент арқылы табуыңыз керек іріктеуіміз керек кейін оған арқа керек осы кеңесті қазақстанның саяси жағдайында қолдануға болады бағымызға орай бізге эксперимент жасап уақыт жоғалтудың қажеті жоқ бізге дейін қаншама мемлекет автократиядан демократияға өтті сәтті де сәтсіз мысалдар бар сәтті мысалдарды саясатта ұтымды метрикаларды қолданған елдерден табуға болады яғни заң орнаған конституциясы биліктің үш тармағы арасында баланс сақтайтын азаматтар ешқандай кедергісіз саясатқа еркін араласатын сөз және баспасөз бостандығы іс жүзінде сақталған мемлекеттерін табуға болады қазақстан осы елдердің қатарына қалай кірсе болады деген сұрақ туады ол үшін қазір саясатты қоғам өмірін бақылаушы отырған азаматтар белсенді қатысушы болу керек азаматтық өмірге қатысудың бірнеше офлайн жолдары бар бірінші волонтер болу ерікті болу үшін президент арнайы бір жылды еріктілер жылы деп бекітудің қажеті жоқ ерікті болу арқылы сіз өзіңіздің өзгелердің күшіне сенесіз проблемаларды шешу арқылы тәуелсіз азаматтық институттардың қалыптасуына көмектесесіз екінші қызығушылықтар бойынша клубтарға мүше болу сіз өзіңіздің сүйікті ісіңізбен айналысып қана қоймайсыз сол клубқа кіру арқылы қауымдастықтың мүшесі боласыз яғни сізден басқа ортақ қызығушылығы бар азаматтардың бар екенін көресіз және ол азаматтарды сіз секілді жеке бастан бөлек қоғамдағы коррупция непотизм, экология заңсыздық секілді мәселелерді алаңдататынын көресіз бір күні сол азаматтармен бірге сол проблемаларды шешуге бірге кірісіп кету мүмкіндігі өте жоғары үшінші мектептер мен университеттерде азаматтық білім пән ретінде оқытылған дұрыс болар еді бізде балаларға бата берген кезде әулеттің баласы болма халықтың баласы бол деп жиі айтамыз бірақ балаларға ешкім халықтың баласы болуды елдің азаматы болуды ешкім үйретпейді сондықтан мектеп жасынан бастап балаларға конституциядағы өзінің құқықтары мен міндеттерін үйретсек өскен кезде ол азаматтар сайлаушы болғанда саясатта көз алда метрикаларына алданбайтын болады түйінде айтқанда азаматтар қоғам өміріне белсенді араласқан кезде саясатта көз алда метрикалары манипуляцияның тиімсіз құралы саналып азаматтық қоғам есейіп бойдақтарға қашан үйленесің немесе қашан тұрмысқа шығасың деген сұрақ автоматты түрде орынсыз сұрақ айналады ал саясаттағы жетістікті ұтымды көрсеткіштермен өлшеу үшін билік не істеу керек деген сұрақ туады ол үшін қазіргі саяси режим өзінің эгосын қанағаттандыру үшін билігін ұзарту үшін пайдаланып отырған көз адау метрикаларынан керек және ең бастысы саяси имитацияны тоқтататындай саяси ерік жігер керек өз басым сені қашан полиция қамайды деген сұрақ қойылмаған кезден бастап сол ерік жігер қазіргі саяси режимде пайда болды деп қабылдайтын боламын сол сәттен бастап қазақ саясатында бейуақытты таңсарі алмастырған сәт туды деп қабылдайтын боламын рахмет